Венесуэла гиперинфляцияның кесірінен қауқарсыз болып қалған 100 боливарлық купюраларды жаңасына алмастыруға кірісті деп хабарлайды BBC телеарнасы. Венесуэла президенті Мадуро айналымға шығатын жаңа банкнот ел тұрғындарының жағдайын жеңілдететін мәлімдеген еді. Оның сөзінше құнсызданған ақшаны қапшықтап тасыған венесуэлалықтар осы азаптан құтылуы тиіс болатын. Ал 100 боливар банкноттары дүйсенбі күні қара базарда 2.18 америкалық центке сатылды. Осыған байланысты құны 520 мыңға дейінгі боливарлық купюралар шығарылды. Ең ірі купюра қара базарда шамамен 5.60 долларға сатылып жатыр. Бұл шара тұрғындардың тіршілігін жеңілдетуі тиіс болғанымен Мадуроның 100 боливарлық купюралар айналымнан шығарылатыны туралы мәлімдемесінен соң 90 айында елде аласапыран басталды. Мадуроның сөзінше жаңа банкноттарды Венесуэлаға жеткізуі тиіс жүк ұшақтарына Америка кедергі жасапты. Ақыры өткен жексенбіде Мадуро жаңа ақшалардың дүйсенбіден бастап біртіндеп айналымға енгізілетінін мәлімдеді. Ал 100 боливарлық купюралар 20 ақпанға дейін қолданыла береді. Жаңа банкноттарды енгізбек болған ел үкіметі осы уақытты пайдаланып үлгеруі тиіс. Ұлыбританияның премьері Тереза Мэй еуроодақтан шығу жоспарын көпшілік назарына ұсынды. Көптен күттірген бұл жоба 12 пункттен тұрады. Осындай ауыр шешім қабылдаған ағылшындар ұзақ жылдар құрамында болған одақпен бір жола ат құйрығын кесісуді жөн көріп, еуроодақ нарығынан түбегейлі шығу жолын өздері таңдап алды. Енді Ұлыбританияның шекарасын қайтадан қалпына келтіруді бақылап қадағалау жұмыстары басты мәселеге айналады. Британия Европалық соттың юрисдикциясынан шығып, басқа елдермен де еркін сауда туралы келісім шарттарға қол қояды деп жазады Телеграф басылымы. Осылайша Тереза Мэй жаһандық деңгейдегі Британияны қайта жасақтауға кірісті. Кедендік келісім шарттың күшін жою арқылы Британ үкіметі ақш пен Австралия секілді мемлекеттермен еркін сауда туралы екі жақты келісім шарт жасау жөнінде келіссөздер жүргізбекші. Жалпы еуроодақтан шығу процесі алдағы наурыз айында басталады. Ал еуроодақпен жасалар келіссөздер 1,5 жылдан 2 жылға дейін созылады. Дегенмен жоғары сот еуроодақ құрамынан шығу үшін үкіметке жаңа парламент құрамын бекітуді міндеттесе, мұны біраз уақыт күтуге тура келетін түрі бар. Президенттіктен босаған Барак Обама әлі тыным табалар емес. Билік бишігін қаламға ауыстырған ол өзінің ізбасарына елді қалай басқару туралы кеңес бермек деп хабарлайды Reuters. Ақштың 44-ші президенті қортынды баспасөз мәжілісінде өзінің болашақта немен айналысатынын айтып, тыныштықта тыныстап демалғысы келетінін жеткізіпті. 55 жастағы Обама Ақ үйден көшкеннен кейін кітап жазуға кірісіп, бос уақытын отбасымен бірге өткізбек ниетте. 2008 жылы Ақштың алғашқы қара нәсілді президенті ретінде есімі ел тарихына жазылған демократтардың қолдаушысы өзіне дейінгі президент кіші Джордж Буштан үлгі алатынын айтудан жалыққан емес. Буш президенттіктен кеткесін жаһандық мәселелер жөнінде мәлімдемелер жасауға тартынған еді деп жазады Рейтер. Алайда Обама қажет болса үнсіз қала алмайтынын ашық білдірді. Бұл әсіресе америкалықтардың басты құндылықтарына байланысты. Обамалар отбасы Вашингтонда тұрақтап қалмақ. Олардың 15 жастағы қызы Саша мектеп бітіреді, ал 18 жастағы үлкен қызы келер күзде Гарвард университетінде оқитын болады. Денсаулық зор байлық. Чунцин қаласындағы қытайлық технологиялық компания өз қызметкерлеріне күніне кем дегенде 10 мың қадам жүруді міндеттеп отыр. Бұл туралы South China Morning Post хабарлады. Компанияның 30 жастағы қызметкері Ху осында жұмысқа тұрған алғашқы күні өзіне WeChat қосымшасынан қадам өлшегіш құрылғыны орнатуға міндеттелгенін айтады. Ху басында бұл бағдарламаның талаптары ауыр тигенін айтады. Басында қатты шаршап жүрдім. Сосын осындай жаттығу өзім үшін аса пайдалы екендігін аңғардым. Қазір компьютерлік ойындардан бас тартқан менің әріптестерім жаяу сейіл дегенді ұнатады. Автордың жазуынша 10 мың қадам шамамен 8 шақырым жол жүргенге тең. Мұнша қашықтықты 2 сағаттың ішінде жүріп өтуге болады екен.